періштермін мен қазақпын, ұлылардың көзімін, Абай, Мұхтар, Баукеңдердің сөзімін, жеткіземін жауқазындай жырыммен, жұбан, мағжан, сәкендердің сезімін. Мен қазақпын, мен ұлтымның ұлымын, Мұқағали, Мұхтарлардың жырымын, басқа жанға бас имейтін тәңірден. Мен азатпын, бір Алланың құлымын. Мен қазақпын, жатты бауыр көремін, қолда барда қонағыма беремін. Пенделікті бейіліме жеңдіріп, ертеңге еш амансыз сенемін. Мен қазақпын, алдаспардай өткірмін, елім десем келмес қарап тек тұрғым. Өкінемін өгейсітіп өз тілін, шүлдірлесе өзге тілде көп құрбым. Мен қазақпын, шындық менің ұраным, шындықты мен Шаханов деп ұғамын. Тілім, жерім, елім дейтін еңіреп, ертең мен де ата жолын қуамын. Қазақпын мен, бір тұтамын тілімді, қаранар боп көтеремін жүгімді. Қазағымды қарсы айырылған жүрегі, балажан бол, мен боламын бүгінгі. Ана тілім, сен менің арылбағым, сен ойласам келмейді дамылдағым. Бал жырымда арнадым жаным саған, балажан бұл сый деп қабылдағым. Тілім сенің құныңды білмегендер, құлағына сен жайлы ілмегендер. Құзғындайын шапса да жүзге жетіп, адам болып мәнді өмір сүрмегендер. Тілім сені өксітіп жылатқандар, шұбарлап ластауды ұнатқандар, туған ұлттың тұнығын лайлаған, жүзі қара жүрексіз суайт жандар. Тілім сені менсінбей қорлағандар, өгейсітіп араша болмағандар. Опасыздық жасаған отанына, олар нағыз намыссыз оңбағандар. Тілім сені ту қылып көтергендер, анасының ақ сүтін өтегендер. Ана тілім анам деп аялаған, аруларды жігіттер мәпелеңдер. Үлбір ете өкілі үміттерді, сенімдерге жеңдіріп күдіктерді. Ана тілім анам деп аялаған, асыл жарға таңдай біл ару қыздар, ана тілді айбынды жігіттерді. Деп айтамын айқайлап жан жағыма, сен арқылы шығамын заңғарма. Сен тіріде ұлтымда өлмек емес, мен жарасам болғаны қорғаныңа. Сені сүйеп, құрметтеп бағалаған, кім болса да дос, бауыр, аға маған. Менің жау мекенін біліп жүрсін, басына балта шауып аралаған. Мен сені қорғап өтем өлмесін деп, тілім өліп шырағым сөнбесін деп, қадіріңді білмейтін қаты кездер, қазақты да сені де көмбесін деп. Сен көмілсең түнекке мен өлемін, тіл өлгеннің көрмедім өрлегенін. Әр қазақтың баласы дұрыс шығар,